Алғашқы отты қару 10-шы ғасырда Қытайда пайда болды. Ол кезде бамбук түтікшелеріне оқтары мен бытыра бөлшектерін салып, соғыста қолданылды. 13-шы ғасырда бамбук түтікшелер темір түтікшелерге ауыстырылды. Зеңбіректің алғашқы үлгілері 1271 жылы пайда болды. Қытайдың технологиясы 13-шы ғасырда арабтар мен мәмлүктерге де жетіп барады. Ал 14-шы ғасырда еуропалықтар да қолдана бастады. 1413 жылы Явалық Аркебуза қаруы алғаш тіркелді. 1511 жылы португалиялықтар Қытай мен Индияның арасындағы Малакка портын жаулап алады да қару өндірісін үйренеді. 1513 жылдары португалиялық инженерлер Истингар қаруын жасап шығады. Осылайша қару-жарақ өндірісі тек қана Еуропада қарқынды дамиды. Өзге елдер бұл тұрғыда қалыс қалды. Алғашқы пистолет 1550 жылы шықты. 1742 жылы аркебуза мен мушкеттердің жаңартылған нұсқалары, мылтықтар шыға бастады. 1861 жылы Ричард Джордан Гатлинг есімді өнертапқыш минутына 600 оқ ататын Гатлинг пулеметін ойлап тапты. Гатлинг пулеметі электр жетекке қосылса, минутына тіпті 3000 оқ атуға шамасы жетеді. Хирам Стивенс Максим 1884 жылы минутына 550-600 оқ ататын Максим пулеметін жасады. 19-20 ғасырда Гатлинг және Максим пулеметтері Африка құрлығы мен таяу шығыстағы елдерді отарлау барысында кеңінен қолданылды. Бұл технологиялар Еуропаға әскери артықшылық беріп, адами шығынды азайтты. Себебі бір ғана пулеметші қолында мылтығы бар 300-400 солдаттың күшіне тең келетін еді. Осы себепті отарланушы халықтар озық технологиямен басып кірген отаршылдарға қарсылық танытуға шамалары жетпеген. Бүгінгі мұсылмандардың арасында кең таралған бір фаталистік көзқарас бар. Мұсылмандардың жеңілісі технологияға байланысты емес, дінді дұрыс ұстанбағаннан және иманның әлсіздігінен болды. Егер сахабалар кезіндегідей мешіттерді толтырсақ, әлемді жаулаймыз деп айтты. 622 жылы мұсылмандар Мединаға қоныс аударады. 623 жылы ұсақ-түйек шайқастары орын алады. 624 жылы ең үлкен әрі маңызды Бадр шайқасы болып, мұсылмандар жеңіске жетеді. 625 жылы Ухуд шайқасына пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам өзі басшылық етеді. Бірақ мұсылмандар жеңіліске ұшырайды. Себебі Ухуд тауының етегіне мұсылмандар сап құрады да ең мықты садақшыларын таудың үстіне орналастырады. Қандай жағдай болмасын таудан түспеуге бұйырады. Шайқас барысында мүшіріктер де жеңіп жатырмыз деп ойлап, бұйрыққа бағынбай садақшылар таудан төмен түседі. Сол кезде мүшіріктер бүйірден келіп соққы жасап, мұсылмандарды сан соқтырады. Жіберілген қателік жеңіліске ұшыратты. 626 жылы Әл-Ақсап Хандақ шайқасы орнады. Бұл жолы мүшіріктер мұсылмандарды түбегейлі жою үшін Мединаға шабуыл жасайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы Сәлмән әл-Фарсидің радиаллаһу анху сөзіне құлақ түріп, Мединаның жан-жағына шұңқыр қаздырады. Нәтижесінде шайқас мұсылмандар үшін жеңісті болды. Сонымен 630 жылы Меккені мүшіріктерден азат етеді. Нәтижесінде ислам діні араб түбегінде нық орнығады. Мұның барлығы пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям жоғарыда атап өткен қабілеттерінің арқасында жүзеге асты. Яғни тек пайғамбар емес, ұлы басқарушы, қолбасшы, барлаушы, саясаткер, жетекші бола білді. Ол саллаллаһу алейхи ва саллям соғыс айла тәсілдеріне жете мән берді. Бұл бірінші аргумент. Екінші аргумент Константинопольға қатысты. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям Константинополь сөзсіз жауланып алынады. Оны жаулап алатын қолбасшы қандай тамаша және оны жаулап алатын әскер қандай тамаша деп айтқан жеткізіледі. Көптеген сахабалар осы хадиске амал етуге тырысқаны белгілі. Араб халифаты Шам өлкесінен Византияны ығыстырып, 674-78 жылдары Константинопольді қоршауға алады. Алайда арабтар оның қалың қабырғаларын құлата алмады. Осы шайқаста пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям 30 сахабасы қайтыс болған. Соның ішінде әйгілі Абу Айюб Халид ибн Зайд әл-Ансари радиаллаһу анху бар. 717-18 жылдары арабтар қаланы екінші рет қоршауға алады. Тағы да ойсыраты жеңіледі. 1453 жылы 29 мамыр күні Сұлтан Мехмет II Константинопольді жаулап алды. Ол соғысқа тыңғылықты дайындалып, Орбан есімді венгерлік инженерге тапсырыс арқылы базилика зеңбірегін жасатқан. Базилика зеңбірегі Константинопольдің мықты қабырғаларын тесіп жіберген. Нәтижесінде түріктер жеңіске жетті. Яғни түріктердің жеңісі озық технологияға тікелей байланысты болып отыр. Базиликаның ұзындығы 8-12 метр, салмағы 32 тонна, оқпанының диаметрі 75-93 сантиметр. Снарядының салмағы 540-590 кг, ал
диаметрі 73-91 сантиметр, аты ұзақтығы 2 километр болған. Константинопольдің қабырғаларын құлату үшін түріктер 2 базилика безеңбірегімен 2 күн бойы атқылап отырған. Ал енді мына қызыққа қараңыз. Орбан есімді инженер бұл зеңбіректі әуелі Константинопольдің императоры Константинге ұсынған екен. Ал ол болса зеңбіректің құрылыс жұмысының қымбаттығы үшін бас тартқан. Кейіннен бұл ұсыныс Мехмет II Султанға ұсынылғанда Константинополь'дің қабырғаларын құлата аларын естігенде қабыл алған. Осылайша императордың көрегенсіздігі Византия империясының жермен жексен болуына алып келген. Осман империясының әлемге үстемдік құруы ұзаққа созылған жоқ. Жоғарыда айтып өткенімдей, Еуропаның қару-жарақ өндірісі дамыған сайын Осман империясы әлсірей бастады. Себебі мұсылмандардың жаратылыстану ғылымдарына немқұрайлы болуы ақыр соңында өзінің басына таяқ болып тиді. Бұл тақырыпқа басқа білдегі өнер табысымен әлі қайта ораламын. Мұсылмандардың жеңілісі ғылыми технологиялық артта қалудан болды. Біз күшіміздің жетпегенінен немесе иманымыздың әлсіздігінен емес, біз технологиядан ұтылдық. Қанша жерден иманды болсаң да, жүрек жұтқан батыр болсаң да, ұшып келе жатқан мылтықтың оғы немесе зеңбіректің снарядының сенімен шаруасы жоқ. Орта Азияда орын алған буквализмнің ауыр әрі қайғылы салдары. Ануар Шах Кашмири рахимахуллах Файзул Бари әлі Сахих әл-Бухари кітабының садақ атуға ынталандыру бабында былай жазады. Садақ атуға ынталандыру өткен заманда орын алған еді. Ал бүгінгі күнге келетін болсақ, біздің заманымызда тарап қолданыстағы мылтық, от шашатын басқа да қару-жарақ құралдарын қолдануды үйрету керек. Ал садақ ату туралы хадистерді тура мағынада түсіну ақмақтық. Осындай ақмақтықтың себебімен Бұхара салтанатынан айырылған еді. Бұхара султаны заманының дін ғұламаларынан сол кездегі кейбір қару-жарақтарды сатып алуға байланысты пәтуа сұрады. Олар оған тыйым салды және бұл қару-жарақтар битғат деп үкім шығарды. Олардың ісі жеңіліске ұшырағанға дейін сол ғұламалар қару-жарақ алғызбады және орыстар оларды басып алды. Надандықтан Аллаға сыйынамыз. 1864 жылы Форт Перовскийден Қызылорда. General Beriovkin бастаған 1200 адамнан тұратын Орынбор жасағы Түркістанға аттанады. 9 маусым күні өзенді кесіп өтіп қаланы қоршауды бастайды. Жасақ 4 күн бойы тоқтамай қаланы зеңбірекпен атқылайды. Қаланы қорғаған әскери бөлімдер тастап қашады. 12 маусым күні Беriovkin жасағы Түркістанды бағындырады. Осы ерлігі үшін General Beriovkin қасиетті Георгий 4-ші дәрежелі орденімен және генерал-майор шенімен марапатталады. Түркістан оңтүстік өңірінің әкімшілік орталығы болған ірі қала саналады. Ерге сүйенсек, отарлауға дейін қалада 10 мыңнан көп адам өмір сүрген. Бұл кем дегенде, нақты халық саны одан да көп болуы мүмкін. 20-ға жуық мешіті, 2 медресесі, 22 су диірмені, базары болды. Отарлау кезінде Ясауи кесенесіне зеңбіректің 11 оғы тиген. Шырақшылар күмбезге шығып, ақжалау көтермегенде кесене жермен жексен болар еді. Орыс отарлаушыларының ғылыми технологиялық артықшылығы осы жерден айқын көрінеді. Небәрі 1200 адаммен 10 мыңдық қаланы тізеп бітіреді. Ал Черняев бастаған жасақ Верныйдан 2500 адаммен Әулиеата қамалын 1864 жылы 5 маусымда бағындырады. Ал қыркүйек айында Шымкентті жаулайды. 1865 жылы сәуір айында Ташкентке жол тартады. Ал Ташкент халқы 100 мыңнан асатын, соның ішінде 30 мыңға жуық Қоқан әскері сақадай сақ тұрады. Орыс әскерлері келе жатқанын естіген соң Ташкенттегі базар маңына 15 мың адам жиналып, сенім үшін, қала үшін жан береміз деп Құранмен ант етеді. 1865 жылы 14-15 маусымға қараған түні Черняев небәрі 2 мыңға да жетпейтін адаммен Ташкентке шабуыл жасайды. Камалан қақпасын қоршап, жан-жағында ғимараттарды өртейді. Бұл жерде Черняевтің соғыс тәсілін жетік меңгерген стратег екенін байқауға болады. Қақпаға жақындаған Қоқан әскерлерін шетінен қырады. Қырғын шайқас 16 маусым күні де жалғасады. 17 маусым күні ақсақалдар мен беделді қала тұрғындары Черняевке қаланы береді. Осылайша небәрі 1300 адаммен 100 мың тұрғыны бар Ташкент тізе бүгеді. 1864-1865 жылдары Шымкент пен Ташкент арасындағы мекендеген халықтардың саны бірнеше 100 мыңнан асатын болған. Алайда санаулы ғана орыстың отарлаушыларына қарсы күресуге шамалары жетпеген. Себебі орыс жасағының технологиясы әлдеқайда мықты еді. Әрине мұндай тарихи деректерді оқу өте ауыр. Осыншалықты дәрежеде әлсіз, қауқарсыз болғанбыз. Сол себепті болса керек, алаш арыстары қалымшылармен күресіп, қазақ даласында жәдетшілдік исламның іргетасын құрып, халықтың озық елдермен терезесі тең болғанын қалады.